Баршаңызға сәлем. Біздің амандасып қойын. Алланың игілігімен сәлем болсын. Бүгін сіздермен өзімнің өмірімді біреумен салыстырамын деген тақырыпты қозғағым келіп тұр. Өйткені көптің сұранысында болады бұл тақырып. Сіздермен өзімді таныстырып өтейін. Мен есімім Гүлзат. Жалпы ұстазбын діни тұрғыда. Құран үйретуде және қаншама қыздармен жұмыс жасауда, жалпы отбасылық өмірде, бала тәрбиесінде осындай көбірек Аллаға шүкір қызмет жасап жүрген жан боламын. Жалпы сіздермен осы бүгін тақырыпты қозғағым келіп тұр. Мен өзім өмірімді біреумен салыстырамын. Жалпы бұл діни тұрғыда қалай болады? Ғылым негізінде біздің өзіміздің енді қанша адамдармен араласып жүріп тәжірибе барысында жалпы өмірлерін салыстырған адамдар жалпы қалай өмір сүріп жатыр, сол нәрсені қозғағым келіп тұр. Негізі адам ол өзін салыстыруға негізі болмайды біреумен өмірін. Рұқсат ететін жерде бар дінде. Дінде мысалға бізде білесіздер, қызғанатын тек қана екі адам бар дейді. Сен сол екі адамға ғана қызған кім? Ол дүниесі бар адамға, бай адамға және де Құран жаттаған адамға дейді. Неге дүниесі бар адамға қызығу керек? Себебі ол қалаған уақытта біреу алдынан көмек сұрай келсе, ақшасын бере салады, садақа береді, зекет береді. Яғни оның мүмкіндігі бар. Және соған қызығуға болады, және қызғануға болады дейді. Сол сияқты Құран жаттаған адамдарға, оларға да қызығасың, қызғанасың. Себебі әр күн Құран оқыған сайын олардың сауаптары көбейе береді. Әр Құран оқыған сайын олардың әріптеріне сауап жазылады, олар уақыттары бос кетпейді. Олар Құранға қараса да сауап деген сияқты. Яғни біздің шариғатымызда осы екі жерде ғана қызғануға рұқсат етеді. Ал шариғатта, Құран кәрімде жалпы Алла тағала не дейді? Жалпы адам баласы өзінің нәпсісін, өзінің өмірін, өзінің қызғанышын басу үшін Құранда әдемі аят бар да. Алла, Раббым, расында сен біреудің абыройын көтерушісің, және сен біреудің абыройын түсірушісің. Сен біреуге билік берушісің, және біреудің қолынан сен билікті алып алушысың. Алла, Раббым, сен тек қана ол сенікі, сенің қолыңда. Ол қызғаныш барса қайтеміз, Адамның бойында бүкіл эмоция бар, қызғану бар, көре алмаушылық бар, ол бүкіл адамның бойында бар. Бірақ та оны біз жеңе білуіміз керек. Енді қалай жеңеміз? Оны біздің мынандай Құран аяттары бізді басады. Жалпы Али Имран сүресінде келеді. Мен сіздерге жалпы енді бұл жерде Құран оқитын кісілер де бар, Құран оқымайтын әртүрлі топтағы адамдар болғаннан кейін мен жалпылама айтқым келіп тұр. Раббым, Алла тағала, сен қаласаң біреуге билік бересің. Сен қаласаң қолынан билікті аласың. Сен қаласаң біреудің абыройын көтересің, қаласаң абыройын түсіресің дейді. Яғни бұл жердегі қалау, адамның жақсы өмір сүріп жүруі деген секілді, ол бәрібір Алланың қалауымен болады. Біз бірінші соны Алланың қалауы деп итереміз. Сол кезде біздің кәдімгідей басқа адамдарға деген қызғанышымыз, өкпеміз, көре алмаушылығымыз басылады. Негізі жүректің дерттері барлық адамда болады. Ол болмайды емес, мойындау керек. Не бір тақуа, мықты жандарда болады. Білмеймін, өзімен өзі өмір сүріп жүрген адамдарда да болуы мүмкін. Бірақ та бұның барлығын біз өзіміз контроль жасап, өзімізді бақылап, тек қана басып жүреміз. Енді өзімізді салыстыруға жалпы дініміз рұқсат етеді. Қай жағдайда? Өзімізді өзімізбен. Өйткені кең тараған хадис бар, оны баршаңыз білесіздер. Жалпы сенің кешегі күнің бүгінгі күнге ұқсамасын. Оны қазір не бір мотиваторлар, коучтар, барлығы қаржыгерлер болсын, осы хадисті өздерінің бір түсініктерінде қалдай береді. Өздерінің түсініктерінде түсіндіреді. Мысалы, кеше сенің 100 мың теңген болса, сен мұсылман адамсың, хадисте келген, сен ондайға ұқсамау керексің кешегі күнге. Бүгін сен 150 мың теңге тап деген сияқты күннен күнге жаңағы жақсы табыс табуға үйретеді осы хадиске сүйене. Сол сияқты басқа да мысалға жаман мінезді адамдар болса, осындай көре алмаушылық, қызғаныш деген сияқты бір өмірлер сүретін адамдар болса, оларға да қолданады. Яғни хадистің, Құран аяттарының мұғжизалығы сенің өміріңдегі барлық сфераны құрайды. Сенің өміріңде барлық сфераны құрайды, және де сен оны бүткіл адамзатқа келе береді бұл хадис. Құран аяттарда сондай. Яғни біз адам дінмен өмір сүрген кезде негізі өте жақсы жеңіл өмір сүреді. Сол сияқты сен кешегі өмірің бүгінгі өміріңе ұқсамасын дейді. Яғни сен өзіңді салыстыр. Өзіңді салыстырып та, сен мысалға өміріңді құртасың ғой кәдімгідей. Өзіңді сүріп жатқан өмірін құртасың да. Әр адамның деңгейі әртүрлі болады. Біреудің қабылдауы, өмір сүруі, еңбекқорлығы деген сияқты да. Ал бірақ біз ойлаймыз, бәріміз бір тұтас деген секілді. Және де біз ойлаймыз, Алла тағала біздің сұрағымыздың бәрін бере беруге міндетті деп.
мысалға мен алладан сұрап жатырмын, неге Алла маған бермейді, оныкі неге береді деген сияқты бізде тағы да шайтани қызғаныштар ояна береді. Бірақ та біз білуіміз керек, Алла Тағала әркімнің өзінің деңгейіне сай ғұмыр береді. Мысалға мынандай құдси хадис берді, бүйтеді, Алла Тағала біреуге байлық беруі мүмкін дейді. Себебі оның кедейлігі оны тозаққа қылуы мүмкін дейді. Құдай сақтасын. Немесе Алла Тағала біреуге керісінше кедейлік беруі мүмкін, өйткені оның бай қылатын болса, онда оның байлығы керісінше оны сол азапқа апаруы мүмкін дейді. Мысалға біз білмейміз да, біз ойлауымыз мүмкін, мысалы бәрін Алла бізге бере беру деп. Алланы ол бізге бере беру ол міндет емес. Біз соны бірінші білуіміз керек та. Ол ең бірінші Алла біздің сұрағанымызды міндетті түрде бірден қабыл қылады. Мысалы мен қазір тұрдым да, я Раббым, маған осы жұмысты нәсіп етші, әумин деп сұраймын ба, ол дұғам бірден қабыл менің. Бірақ та Алла Тағала өзі шешті. Беремін, бермеймін бұл жұмысты, берсем бұған пайдалы болуы мүмкін, немесе пайдасыз болуы мүмкін деген сияқты Алла Тағала шешімді бірден шешеді өзі. Бірден дұға қабыл болады. Ал біз мына жақтан ойлауымыз мүмкін, Алла мен дұғамды қабыл етпей жатыр деген сияқты. Жоқ, ол бірден қабыл, бірақ оның өзінің уақыты бар. Және де біздің дұғаларымыз мысалға кейінге қалады. Әйтеуір өміріміздің соңына дейін берілуі мүмкін. Мысалы бір естіп отырсаңыздар, бір көп еңбек еткен адамдардың бір тарихтарында айтады да, мен бұны 40 жыл, 50 жыл дегенде жеткен дүнием бұл деп жатады да, мысалға әркімге әртүрлі беріледі. Немесе Алла Тағала ол ақыретке қалдырады. Ақыретте ол адамға ол жақсылық болып келеді мысалы. Сол сияқты біз мұсылман сондай керемет адам дейді, ол шүкір етеді, қиыншылық болса да, қуанса да шүкір кетеді. Яғни ол нормадан тыс шықпайды, бір айғайлап қуанып кетпейді, ол қатты дейді, оның шүкірлігі жүрегінде. Сол сияқты басына бір қиыншылық түссе, оның сабырлығы сонда да шүкір дейді, ол сол бір жүйеде қалады. Қолынан бір нәрсе жетістікке жетіп, бір керемет дүниелер келіп жатса, біз бірден сағымыз сынып қалады да. Мен қолымнан келмейді, мен істей алмаймын, білмеймін, және тіпті біз жаман ойға кетіп қалуымыз мүмкін, ой бұның біреу көмектесіп жатқан шығар деген сияқты, әрине тіреп тұрған адам бар шығар деген сияқты. Жоқ, сіз бірінші өзіңіз әрекет етіп көріңіз, кішкентайыңыздан әрекет етіп көріңіз. Мен Құран жаттадым, мысалы бір кітап Құран жаттадым, сіз айтуыңыз мүмкін, ой бұл жаттай алады, мен жаттай алмаймын, мен қолымнан келмейді деген сияқты. Мен де сіз сияқты адаммын. Мен жаңа сабақ түсіндіргенде айтамын да, қыздарға, менде аузымда бірақ тіл 32 тіс бар, сіздерге сияқты артық тіл жоқ деген сияқты. Сіздер де мен сияқты адамсыздар. Мысалы, кішкентай Құраннан жаттап, оған да жетесіздер да. Яғни адам бірінші өз кішкене қадам жасау керек. Кез келгеніңіз, мысалы, бала да бірден жүгіріп кетпейді. Бала да бірден ақырындап ол тұрады, ол еңбектейді, ол жағалап жүреді, одан кейін жүре бастайды, жүгіреді деген сияқты. Сөйтіп қатаяды ол. Ал біз не істейміз, бірден тұрып бір нәрсеге жеткіміз келіп кетеді да. Сол үшін өзіңізді сіз біреуден кем көрмеңіз. Өзіңізден сіз біреуді төмен түсірмеңіз. Және де өзіңізді сіз басқа біреумен салыстырып, тіпті Алла мені елеме қойды деп те ойламаңыз да. Өйткені Алла Тағала әр адамды жаратқан кезде оған қосып бір періште жаратады. Ол қосып бір періште жаратуы, ол адамның барлық адамға деген сонда қамқорлығы. Біз барлығымыз бірдейміз. Алланың алдында бірдей жаратылыспыз. Бірақ та әрі қарай өзіміздің бір таңдау еркімізбен өстіп өмірімізді біз құртып аламыз да. Сол үшін сіз өміріңізді құртпаңыз. Көріңіз, істеп көріңіз. Мысалы, мен бұрын кітап жазатын адамдар қызығатын. Және мен ойлайтын, мен кітап жаза алмаймын. Болмаса мен кітабымды ешкім оқымайды деген секілді да. Мысалы, не көп қазір кітап көп қой, бірақ іштей жазғым келеді. Бірақ көп кітап жазатындарға қызығам, салыстырам өзімді. Ой, мен ешқандай тілші емеспін ғой деген сияқты. Бірақ та Алланың әйтеуір қалауымен мен басқа кітаптардан өзгеше қылып кітап құрастырып шықтым да. Ол мысалы менің методикам сияқты кітап ешқандай жерде жоқ. Бүкіл жиынтықтар жасалған ол жерде. Ол да кәдімгі бір кітап болып қазір біреуге ұсынып жатыр да. Өйткені мен кішкене әрекет жасап ойланып көрдім. Мүмкін мен басқаша істеп көрейін деген секілді. Сол сияқты сіздер де көріңіздер. Мен мысалға бірден ұстаз бола саламын деп ойламадым. Мен қыздарым, шәкірттерім біледі, мен вообще Құранды түсінбейтін, әріптердің махраждары деген түсінбейтін, ережені түсінбейтін, ереже миыма кірмейтін, бір қиын болатын да. Бірақ та білмеймін, әйтеуір келе Алла Тағала мені алдарыңызға шығарып осы діннің қызметкері етіп қойды. Құран жаттататын мен медресенің директоры етіп қойды, керек десеңіздер да. Бірақ та мен ол кезде не істедім, мен берілмедім. Күнде оқи бердім, күнде кірісе бердім, аз-аздан аяттарды қоса бердім, жарыстым. Өйткені айтты ғой, Құран жаттағандар қызығыңдар деген сияқты. Яғни мен әрекет етіп көрдім.
Енді мен діни адам болғаннан кейін осы тақырыпты айтуым мүмкін. Сіз өзіңіздің тақырыбыңызды таңдаңыз. Сіз мүмкін мықты сатушы болғыңыз келеді, мықты маркетолог болғыңыз келеді, білмеймін. Сіз мықты бір кәсіпкер болғыңыз келеді, мықты бір осындай бір шай ішетін бір мықты керемет орын жасаңыз, білмеймін. Бірақ та сіз кішкенеден жасап көріңіз. Ойлаңыз, істеп көріңіз. Болмады ма, онда Алла тағала жүрегіңізге шешім береді. Бұл сенікі, бұл сенікі емес деген сияқты. Бірақ сіз әрекет етіп көріңіз. Бірақ та бір айтатын дүнием, сіз Алла тағала бізге өте керемет нығмет берген истихара деген. Истихара дегеніміз Алладан маған керек па, керек емес па деген дүниені сұрау. Мысалы, мен бір істі бастағым келді. Бір істі бастағым келді, мен соны істей салам. Бірақ ары қарай ол маған пайдасын бере ме, бермей ме деген мен білмеймін да. Бірақ мен ол кезде истихара оқимын. Біз, яғни мұсылмандар, қыздар истихара оқып көреді. Сол сияқты сізде бір істі бастағыңыз келді ма, онда истихара оқыңыз да Алладан сұраңыз. Я Алла, маған осы іс қайырлы ма? Мына іс менің болашағыма пайдалы ма? Немесе пайдасыз ба? Егер пайдалы болса, мен жүрегіме салып әрекетімді мықты бере келеді. Ал егер пайдасы болса, мына жүрегімнен алып таста деген керемет дұға. Сол үшін сөйтіп әрекет етіңіз. Яғни сіз сынбаңыз, сіз артқа қайтпаңыз, сіз күннен күнге өміріңіз өсіп жатыр, күннен күнге өміріңіз жылжып жатыр. Артқа жылжымаңыз, керісінше алдыға қарай жылжып жүре беріңіз. Жалпы осы дүниені сіздерге айтқым келеді. Енді Аллаға шүкір, мен көп балалы анамын, мен мамамын, мен қаншама қыздарының оқытып жүрген Алланың қалауымен жетекшімін, ұстазбын. Бұның барлығына кішкене қадамдарым Алла тағала міне осы дүниені маған берді деп ойлаймын. Мен Аллаға разымын. Жалпы сіздер де осындай әрекет жасап көріңіздер. Кішкентай іс жасасаңыз да, соны соңына дейін жеткізіп көріңіз. Сол кезде оның дәмі сізге бөлек болады. Өзіңіздің жетістігіңізге қуаныңыз. Мейлі кішкентай болсын, өзіңізді өзіңіз қуандырмасаңыз, өзіңізді өзіңіз ерекшемін деп, бағалымын деп, Алланың менде жаратылысымын деп сезінбесеңіз, сізді ешкім көмектемейді. Енді бұл кәдімгі банальный әңгіме болып кетуі мүмкін, бірақ та істі жасап көріңіз. Менің каналыма тіркеліп кетіңіз, және де өмірде сағы сынып жүрген құрбы құрдастарыңыз, әпкелеріңіз болса, міндетті түрде ол кісілерге жіберіңіз. Сізден де бізден де пайдалы бір ақпарат болып қалар. Қандай тақырып ұнап жүр, қызықты жүр, соны комментарийге қалдырыңыз. Міндетті түрде сіздерге шариғи жолмен, басқа да жолдармен түсіндіруге тырысамын. Ал келесі кездескенше баршаңызға Алланың сәлемі мен игілігі болсын.